Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі лекцияның тақырыбы газ турбиналық қондырғылар. Газ турбиналық қондырғылар және оның ерекшеліктері. Қарапайым ГТУ циклы. Міне мынау сурет 11-1-де газ турбиналық тұрақты қысымда жанатын газ турбиналық қағидалы сүлбесі көрсетілген. Мені мұна жақта мұна компрессор жану камерасы және газ турбинасы. Осының бәрі газ турбинал қондырғы деп аталады. Мұна жақта қосымша осы үш элементтен басқа элементтерді де айтып кеткен жөн. Мынау жаңағы ыстық құбыры, мынау жаңағы жанарғы немесе оттық, мынау мойынтіректер, мынау білік. Мынау екеуін қосатын муфта. Енді осы газ турбиналық қондырғының жұмыс қағидасын қарастырайық. Газ турбинасы бұлай жұмыс істейді. Міне мына жаққа бізден қоршаған ортадан ауа сорылады. Ауа сорылған соң жаңағы біздің іштен ауамыз сатылардан өткен сайын оның қысымы үлкейеді. Одан кейін сығымдалған ауа біздің жану камерасына барады. Жану камерасында ауаның бір бөлігі мына сырттан, бір бөлігі мына іштен өтеді. Әдетте мынаның ішіне 20%, қалған 80% бұлай сыртмен кетіп қалады. 80%-дің тағы да бір жартысы мына шамасымен осы жаңағы ыстық құбырды суытуға кетеді, одан кейін қалғандары газдарды араластыруға кетіп, газ турбинасының ішіне кіреді. Газ турбинасының ішінде біздің жаңағы газдарымыз газ турбинасын айналдырады. Осы айналу энергиясы арқасында газ турбинасы білікте отырған компрессорды айналдырады. Одан кейін газдарымыз газ компрессорынан шығып, қоршаған ортаға шығып кетеді. Міне мына суретте осы қарапайым газ турбиналық қондырғының жұмыс қағидасы көрсетілген. Осы газ турбинасы негізінен жаңағы міне компрессор, жану камерасы, турбина бөліктерінен тұрады. Мына жаққа келген ауамыз PATA қысым мен температурасымен міне А нүктесінде басталады. Компрессордан шыққан ауаның көрсеткіштері B, яғни B нүктесіне сәйкес келеді. Мына B штрих дегеніміз теориялық цикл, B дегеніміз шынайы цикл. Одан кейін мынау жану камерасында тұрақты қысымда бізге жылу беріледі. Яғни отынын жаған кезде BC сызықтары арқылы температура көтеріледі. Одан кейін мына C нүктесінен біздің қысымдарымыз жаңағы турбинада ұлғаю процесі басталады. Ол CD нүктелері. Одан кейін біздер қоршаған ортаға газдарымызды шығарамыз. Бұл схема ТС диаграммасындағы Брайтон циклы деп аталады. Енді газ турбиналық қондырғының негізгі сипаттамалары. Мына жақта эпсилон деп мына қысым кірісі мен шығысындағы қысымдардың қатынасын айтады, яғни сығылу дәрежесі. Мынау ұлғаю дәрежесі, яғни газ турбинасының кірісі мен шығысындағы қысымдар қатынасы. Жаңағы шекаралық немесе шектік температуралардың қатынасы міне мынау тау арқылы анықталады. Мынау ТСТА дегеніміз С нүктесіндегі және А нүктесіндегі температуралардың қатынасы. Газ турбиналық қондырғының меншікті пайдалы жұмысы ол газ турбинасында және компрессордағы меншікті жұмыстарының айырымы арқылы анықталады. Мына жақта турбинаның жұмысы мынау формула арқылы анықталады. Бұл жақта турбинаның салыстырмалы пәкі, мынау газдардың тұрақты қысымдағы жылу сыйымдылығы, мынау турбинаның кірісіндегі газдардың температурасы, мынау ұлғаю коэффициенті, міне PSPD және мынау коэффициент М коэффициенті. Ол жаңағы К минус 1 бөлінген К арқылы анықталатын коэффициент. Ары қарай мына жақтағы компрессордың жұмысы,
Компрессордың жұмысы негізі мына формуламен анықталады. 1 бөлінген ETK көбейтілген CPV көбейтілген TA жақшанышында эпсилон M ауа минус 1. Жақтағы ETK дегеніміз компрессордың пайдалы жұмыс коэффициенті. CPV дегеніміз тұрақты қысымдағы ауаның жылу сыйымдылығы. На компрессордың кірісіндегі ауаның температурасы, эпсилон қысым көтеру дәрежесі, MV жағы K минус 1 бөлінген K арқылы анықталады. Бірақ бұл жақтағы адиабаталық коэффициент K ауаға, ауамен салыстырмен газдарға бөлек, ауаға да бөлек болып анықталады. Меншікті берілген жылу мына формула арқылы анықталады. Мына жақта жану камерасының пәгі, жылу сыйымдылық және осы жану камерасының шығысы мен кірісіндегі температураларының айырымы. Газ турбина қондырғының пәгі жалпы осы формула арқылы анықталады. Бұл жақта белгісіз ғана мынау тау. Тау дегеніміз мынау температураларының қатынасы. Қалған бүкіл коэффициенттер негізі белгілі. Техника экономикалық көрсеткіштер газ турбина қондырғының қарапайым схемасы жалпы мен бай сөзбен айтып кетейін. Газ турбина қондырғының пәктері негізінен осы газ турбинасының қысым көтеру дәрежесі және осы температураларының қатынасынан әлде қайда тәуелді болады. Қысым көтеру дәрежесі және температуралар қатынасы үлкейген сайын газ турбина қондырғының пәгі әлде қайда өседі. Бірақ мәселе мынада, газ турбина қондырғыларда өкінішке орай жаңағы металдардың температуралық металдардың температурасының шыдамдылығы тек қана 900 градусқа дейін өскен. Ал мысалы газ турбинасының жану камерасынан кейінгі температуралар қазіргі таңда 1500 градусқа дейін жете алады. Бірақ осы таңда мынандай сұрақ шығады ғой. Қалай сонда біз жаңағы температураны қалай жұмыс істейді ол газ турбинасы? Ол үшін біз ауаны жұмсаймыз, иә, үлкен мөлшерде ауаны суыту үшін жұмсаймыз. Енді ауаны үлкен мөлшерде жұмсау үшін біз әрине бір жерден ауаны алып, бір жерден басқа жерге жұмсауымыз қажет. Мысалы, жану камерасында суыту қажет. Сосын қалықшаларды да суыту қажет. Солардың бәріне біз ауаның көп мөлшерін қажет етеміз. Енді ауаның көп мөлшері керек болған соң біз ауаны қайдан аламыз? Компрессорден аламыз, иә? Сығылған ауаны алу үшін біз компрессорге ауаны беріп тұруымыз қажет. Компрессор өзі энергия тұтынады. Сонда ол энергияны біз газ турбинасынан аламыз. Сондықтан да бәрі бір-бірімен осындай тығыз байланыста орналасқан. Енді мына жақта регенерациясы бар газ турбиналық қондырғының суреті көрсетілген. Яғни мысалы мынау біздің газ турбинасынан шыққан газдардың температурасы 600 градусқа дейін жете алады. 600 градусқа дейін жеткен газдарымыз енді құрбысқа кетпес үшін оны мына циклдың ішіндегі компрессордан шыққан ауаны жылыту арқылы біз газ турбина қондырғының тиімділігін әлде қайда жоғартамыз. Жоғарылатамыз. Енді мына циклдың жалпы нүктелері сізге белгілі. Мына жақта нені айтып кету керек? Ауаның регенерация дәрежесімен анықтаймыз. Регенерация дәрежесі міне мына формула арқылы анықталады. Сигма ТЕ минус ТБ, значит, мына ТЕ мен ТБ шығысы мен кірісі ТД, ол міне мына жақта ТД және ТБ. Ол ТБ дегеніміз мынау, екеуінің айырымы. Осы регенерация дәрежесі 0 мен 1-дің арасында өзгереді. Осы регенеративті қыздырудың қолданылған кездегі пәктің анықтау формуласы міне мына жақта келтірілген. Негізі ол алдыңғы формулаға ұқсайды, бірақ мына жақта тағы да сигма коэффициенті қосылып, осы жағы біздің пәгіміз анықталады. Осында регенеративті қыздыруды қосу бізге пәкті 3-4%-ға 10%-ға дейін өсіртуге мүмкіндік береді.
Nakti циклдын пак регенерация дәрежесине байланысты. Сонымен қатар, сигманың өсуімен қатар гастурбиналық пагының азаяды. Және бұл екеуінің қатынасымен анықталады. Сонымен қатар, гастурбинал қондырғының жұмыс істеу принципі, яғни гастурбинал қондырғының жұмыс істеу кесіңіздер, мені мына жақта мені арғарай тағырыбымыз ол гастурбинал қондырғыдағы қауақшаларды суыту. Жалпы ағында гастурбиналар жинақы, өйткені олардың конденсаторы жоқ, ал жану камерасы қазандық агрегатының габаритінің едәуір аз және қарапайым конструкциясы болады. Бірақ арнайы конструкциялық материалдар талап етіледі. Аз материал сыйымдылығы мен құны бар судың аз шығындауын талап етеді. Газ турбинасының барлық ағынды бөлігі өте мұқият орындалады. Өйткені турбинаның пәк 1%-ға төмендеуі, газ турбиналық қондырғының пәкі 2-3%-ға төмендеуін алып келеді. Қалақтарды, және қалақшаларды суыту жүйелері төмен және жоғары қысымды ауамен, мәжбүрлі және термосифон циркуляция сұйықтықпен, жол құбырларымен сұйықтықпен, пленкалы, кеуекті, капиллярлы кеуекті, ауа қоршауы бойынша бойлық арықтары бар қалақша болады. Газ турбиналық компрессорлар, механикалық жұмыс компрессорлар жеткізіледі және соған ауаның әлеуетті энергиясы айналады, яғни потенциалдық энергиясы. Компрессор сатысының симметриялы емес және симметриялық қалақтары бар сұрбасы ажыратады. Бірінші схемада қысу тек жұмыс төңірегінде, ал екінші схемада сапалық түрде жүреді. Яғни реактивтік дәрежесі тең бөлінеді. Жалпы осы суыту және газ турбиналық қондырғылар туралы ақпарат осы. Назарларыңыз үшін рахмет, сау болыңыздар.